Мұхаммед Абдуллахабтың қағидаты бойынша сіз біреуді кәпір демейтін болсаңыз, немесе мүшрикті кәпір демейтін болсаңыз, өзіңіз кәпір боласыз. Бұл енді Навақидул Ислам кітабының 3-ші тармағында айтылған. Ол жерде былай дейді: "Ма лам юкаффир мушрикин ау шакка фи куфрихим ау сахха мазхабахум" дейді. Кімде-кім мүшрикті мүшрик демейтін болса, немесе оның күфірлігіне шәк келтіретін болса, күмән келтіретін болса, немесе олардың жолдары, мүшриктердің жолдары дұрыс дейтін болса, өзі кәпір болды дейді. Енді бұл қағидатты айтатын болсақ, сол жолда жүргендер айтуы мүмкін, Мұхаммед Абдуллахаб бұл жерде мүшриктерге, яғни мүшриктерге, христиандарға, яһудилерге айтты деп. Бірақ біз көргенімізді айтамыз. Тарихты ашып қарайтын болсақ, осындай қағидаттарды қойып, керісінше Османлы мемлекетін, яғни мұсылмандармен соғысты. Енді келесі тарихты ашып қарайтын болсақ, сол Мұхаммед Абдуллахабтың жолын ұстанушылар қазақ даласына келді де бейнамаздарды мүшрикпен айыптады. Олардың қағидаты бойынша бейнамаздар намаз оқымайды, яғни өздері нәпсісінің құлы, өз нәпсісіне табынды, Аллахқа серік қосты, сол үшін олар мүшрик болды. Сол себептен де бейнамазды сен бағанағыдай күпірлікке шығармасаң өзің кәпір болдың деген сияқты сондай қағидаттарды қойды. Сол себептен біз бұл жерде ешқандай христиандарға, яһудилерге қаратылып жатқан сөздерді байқамаймыз. Керісінше тарихты ашып қарайтын болсақ, олар солармен бірігіп мұсылмандармен соғысқандығын көреміз. Сол себептен де біз барынша бұндай қағидаттардан сақ болып, өзіміздің дұрыс дінді үйренуіміз керек.